Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін. Мен Азамат Әбілқайыр, Сурд аудармада әріптесім Самалжан Темір. Қазақстанда өткен тәулікте 1584 адам коронавирус жұқтырған. Әсіресе елордада індетке шалдыққандар саны артып келеді. Кеше ел астанасында 229 тұрғыннан қауіпті вирус табылған. Ақмола облысында да жағдай мәз емес. Өткен тәулікте 237 азаматтың індет жұқтырғаны ПТР арқылы расталды. Павлодар облысында 220, Қостанай өңірінде 177, Алматы қаласында 131, солтүстік Қазақстан аймағында 113 дерек тіркелді. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны бүгінде 176974-ке жетті. Қазақстанда өткен тәулікте 839 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Ал Қарағанды қаласында тәулігіне 10 мыңға дейін қорғаныш респираторын шығаратын цех іске қосылды. Бір ерекшелігі ондағы қызметкерлердің тең жартысы мүмкіндігі шектеулі жандар. Олар өз жұмыстарын аса жауапкершілікпен қарайды. Өмірге құштар жандардың бір күндік жұмысы жайлы әріптесім баяндап береді. Асхаттың қолының кемдігі жұмысына кедергі емес. Тәулігіне 10 мыңға жуық дайын респираторды қаптайды. Қасындағы әріптесі Алмаздың дандасында аяқ қолы тартылып қалатыны бар. Оған туа біткен сал ауруы деген диагноз қойылған. Мұндағылардың бәрі бірдей тағдырдан кегін тартып келе жатыр. Алайда әрбірі еңбек сүйгіш. Көлден келгеннен бастап істеп жүрмін осында. 4 жыл болды істеп жатқаным осында. Айлығым 69 мың. Жоспарым мен осында үйленуім. Башлық жақындағы Қытайда мынандай құрылғы сатып әкелген. Алдағы уақытта айлық өнімді 1 миллионға жеткізу жоспары бар. Нәтижесінде жаңа жұмыс орындары ашылады. Тауарды патенттеп төлеу көрген. Қытайдың осыған ұқсас қорғаныш затынан гөрі Қарағандыда жасалған респираторлар әлдеқайда сапалы. Біздегі қорғаныш қатары 4 қабаттан тұрады. Қазір бір қатар кәсіпорындармен келісімшартқа отырдық. Алдағы уақытта Ресейге де шығару жоспары бар. Қазір бізде 30-дан астам адам жұмыс істеп жатыр. Алдағы уақытта қызметкерлер саны 100-ге дейін жетеді. Егер жұмысшылар саны артатын болса, кәсіпорын басшылығы оларды өздері оқытып алмақ. Тіпті жауапты мамандармен келіссөз жүргізіп қойған. Тек ғимараттың тарлығы қолбайлау болып отыр. Ал басшылық болса, алдағы уақытта ерекше жандардың қолынан шыққан респираторлардың бір тобын парламент депутаттарына тегін жолдамақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Егіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24. Жақын жаңалықтарынан бірер ақпар. Жаңа Зеландияда соңғы 2 айда бір адам ғана COVID-19 жұқтырған. 56 жастағы әйел жақында Еуропаға барып келген, содан кейін 2 рет тест алынып, коронавирус анықталған соң оқшаулау орталығына жатқызылды. Жалпы Жаңа Зеландияда індет соңғы рет 21 қарашада анықталды. Науқастың коронавирустың қандай штамына шалдыққан әзірге белгісіз. Онымен араласқан басқа адамдарының да тест алынып, барлығы карантинге жабылды. Бүкіл ел бойынша дабыл қағу әлі ертерек, бірақ халыққа тиісті ақпаратты жедел жеткізіп отырмыз. Тұрғындарға айтар өтінішім, денсаулығыңыздан кінәрат шығып, өзіңізді жайсыз сезіне бастасаңыз, тез арада тест тапсырып, нәтижесі белгілі болғанша үйде отырыңыз. Адамның күні адаммен. Осы қағидамен поляк дәрігері көрші Словакиядағы әріптестеріне көмекке келді. 200-ден астам маман шекаралық аймақтағы адамдардан сынама алып тексерді. 26 қаңтардан бастап міндет жұқпаған тұрғындар ғана жұмысқа шығады. Жалпы Словакияда Рождество алдында қатаң карантин мен коменданттық сағат енгізілген еді. Біз Словакияға өз ниетімізбен келдік. Осындай қиын кезде көршілерге қол ұшын созған дұрыс деп есептейміз. Біздің де басымызға күн тууы мүмкін. Төтенше жағдай кезінде жұмыс орындарын қысқартуға жол берілмеуі керек. Францияда ереуілге шыққан тұрғындар өз наразылығын осылай білдірді. Жалпы халықтық ереуілдің басым бөлігін кәсіпорындар қызметкерлері құраған. Оларда сары жидегілер қолдады. Бұл жан бойынша коронавирус пандемиясы салдарынан кемі 200 мың француз жұмыссыз қалуы мүмкін.
Бұл жерге жиналғандардың арасында түрлі сала мамандары бар. Пандемияның кесірінен ұшыққан дағдарыс экономиканың барлық саласын қыспаққа алды. Францияда миллионға жуық адам жұмысынан айырылуы мүмкін. Бірақ компанияларға қиындықты еңсеруге жағдай жасалып жатыр ғой. Мәселен, ақысыз еңбек демалысына жіберу шығыны салықтың есебінен төленуде. Ал компания басшылары осыны пайдаланып, жұмысшыларды қысқартып әлек. Мен Рено компаниясына жұмыс істеймін. Әрине, көлік саудасы бұрынғыдай емес, бірақ компанияға жабылу қаупі төніп тұрған жоқ. Басқалармен салыстырғанда жағдайымыз анағұрлым жақсы. Қызметкерлерді жұмыстан шығаруға болмайды. Кейбірі бар өмірін осы іске арнаған білікті мамандар. Сондықтан басшылық қайткен күнде де жұмыс орындарын сақтап қалуға күш салу керек. Жұмысшыларды ақысыз еңбек демалысына шығару үшін мемлекет былтыр 20 миллиард евро шығындаған. Наразы топ Франция үкіметі отырысы өтетін ұлттық ассамблея ғимаратынан Медев кеңсесіне дейін шереуілетті. Олар мемлекеттің жұмыс орындарын сақтауға кепілдік беруін талап етеді. Қытайда жер астында 2 апта қамалып қалған тағы 11 кенші құтқарылды. Бүгін таңертең алғашқы жұмысшы жер бетіне шығарылған еді. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша бір жұмысшы жарақатылған. Тағы бір кенші көз жұмды деген ақпарат бар, бірақ әзірге қаралы хабар ресми расталған жоқ. Алтын кеніндегі жарылыс 10 қаңтарда болып, шығар есігі жабылып, 22 жұмысшы қамалып қалған. Қазір қалған кеншілерді алып шығу үшін 633 адам апат орнында жұмыс істеп жатыр. Джо Байден сайлау алды науқан кезінде аты жөнін құпия ұстаған адамдардан қаржылай көмек алудан рекорд орнатты. АҚШ президентіне қайырымды жандар 145 миллион доллар аударған. Бұл Дональд Трамп алған ақшадан 5 есе көп. Ол жинаған қаражат көлемі 29 миллион долларға жетпейді. Бір қызығы, Байденді ұсынған демократиялық партия бұған дейін анонимді көздерден ақшалай жәрдем алуды сынап келген еді. Олар бұл амал жемқорлыққа жатады деп қарсы болған. Бірақ Трампты жеңу үшін демократтар былтырғы президент сайлауының алдында аталған ұстанымынан түбегейлі бас тартқан. Давостағы әлемдік экономикалық форум биыл онлайн өтеді. Бұған басты себеп әрине коронавирус індеті. COVID-19 тарағалы дүние жүзінде көптеген бизнес нысандары жабылып, жұмыссыздық пен кедейшілік көбейіп, заңды және жеке тұлғалардың банктер алдындағы берешегі еселеп артқан. Бұдан басқа табыс табудағы теңсіздік пен климаттық өзгерістерде әңгімеге арқау болмақ. Сондықтан биылғы форумның тақырыбы сенімді қалпына келтірудегі шешуші жыл деп аталады. Виртуалды кездесудің мән маңызы кәдімгі жиыннан кем болмаса анық, бірақ эмоциялық реакция жетіспеу әбде мүмкін. Сондықтан тағы 100-100 кездесу өткізбекпіз. Давостың басты ерекшелігі мұнда тек мемлекет басшылары мен озық бизнесмендер ғана емес, кез келген мүдделі азамат қатысалады. Сондықтан ертең басталатын форум дайындық сипатында болады. Негізгі мақсатымыз осы. Аталған шара осы айдың 25 мен 26 күндері өтеді, ал жаңа Клаус Шваб тілге тиек еткен кәдімгі кездесу мамыр айының аяғында Сингапурда өтпек. Сиднейде күн ысыды. Температура көрсеткіші плюс 30 градусқа жеткен. Аптаптан саяз деген адамдар өзен судан шығар емес. Кеше 2 адам суға кетіп көз жұмған. Осыдан кейін жағажайда күзет күшейді. Елдің оңтүстігінде сынап бағанасы плюс 40-тан асуы мүмкін. Ыстықпен бірге желдің екпіні де күшейді. Сондықтан құзырлы органдары сервингшілерге барынша сақ болуды ескертіп жатыр. Аптапқа байланысты өрт шығу қаупі де артты. Алдағы бірнеше күнде ауа райы қатты ыстық болады. Әсіресе аптап елдің оңтүстік шығысында күшейеді. Ыстықтың беті келесі аптаның сейсенбісіне қарай ғана қайта бастауы мүмкін. Одан әрі аптап солтүстікке ауысады деп күтілуде. Ел жаңалықтарына ойысайық. Маңғыстау облысы Құрық ауылында тұратын бастауыш сыныбының мұғалімі Жанар Қапарова YouTube каналын ашты. Оған жаттығу мен есеп шығару жолдарын түсіндірген бейне сабақтарын жүктеген. Қазір ауыл мұғалімнің әлеуметтік желідегі арнасын шәкірттері ғана емес, өзге өңірлердің мұғалімдері мен оқушылары да оқу процесіне пайдаланып жатыр. Жаңашыл ұстазбен тілшілеріміз тілдесіп қайтты.
Жанар Қапарова Қарағия ауданына қарасты Құрық ауылындағы нөмірі 6-шы мектептің бастауыш сыныптарына сабақ береді. Мұғалімге YouTube каналын ашу идеясы пандемия басталып, мектептер қашықтан білім алуға көшкен кезде келген. Алдымен білімін жетілдіріп, түрлі бағдарлама арқылы бейне сабақтардың жасалу жолын үйренген. Мектеп оқушыларының пән сабақтарына жүйелі түрде слайд жасап, ғалам торға жүктеген. Сәуір айынан бастап, еліміздің барлық мектептері елімізде пандемия кезінде барлығы қашықтықтан оқу жүйесіне көшкен болатын. Алдымен біз Балапан телеарнасының бейне сабақтарын қарап жүрдік. Уақыт өте келе, бастауыш сыныптың мұғалімдері тек қана бір ғана ұстаздан білім алатын болғандықтан барлығы маған бауыр басып қалғандығын білдім. Осылайша өзге мұғалімдердің, өзге әріптестерімнің сабақтарынан көрі менің сабағыма, менің даусыма балалар үйренгендіктен жақсы түсінеді деген ойға келдім. Осы ойдан келіп менің YouTube каналым ашылды. Бейне сабақтардың барлығы 3-ші сыныптарға арналған. Қазақ тілі, математика, жаратылыстану және дүниетану пәндері қамтылған. Жаттығудың жазылуы мен есептің шығару жолдары анық көрсетілген. Күнделікті сабақтар бір күн бұрын дайындалып, мектеп Эду платформасы мен YouTube арнасына жүктеледі. Жанар Қапарова шәкірттерінің білімін саралай келе, кітапта көрсетілген тапсырмаларды жақсы меңгере бастағанын байқаған. Сондықтан оқушылар мектепке келіп оқи бастаса да, бұл бастамасын жалғастыра бермек. Мен 1-ші сыныптан бастап Жанар Төре қызыда оқып келемін. 2-ші сыныптың 4-ші 90-ында біз онлайн жүйесіне көштік. Бұл бастапқыда бізге біраз қиыншылықтар туды. Бірақ апай ол қиыншылықтарға қарамай YouTube канал ашып, бізге сабақ материалдарын түсіндірді. Мен Жанар Төре қызын мақтан етемін және жақсы көремін. Бүгінде ауыл мұғалімінің әлеуметтік желідегі арнасы 7 мың оқырманды қамтиды. Әр бейне сабақтың қаралымы 25 мыңға жеткен. Мұндағы сабақтар Маңғыстауға ғана емес, республика көлеміне тарала бастады. Жанар Қапаровға жер-жерден ұстаздар хабарласып, алғыстарын айтып жатыр екен. Індет өрші білім беру саласы қиындыққа тап болған уақытта, оқушылардың сапалы білім алуына пайдам тисе, арманының орындалғаны дейді бастауыш сыныбының мұғалімі. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Павлодарлық Қайнарбек Ерназарұлы ұмыт болып бара жатқан сүйек ұқсату өнерін жаңартуға кіріскен. Көнеден келе жатқан кәсіпті дамыту үшін үйірме ашып оқушылар арасында дәріптейді. Бірнеше айда шебер шәкірттермен бірге жүздеген туынды жасаған. Оқушылардың арасында айтулы жарыстарда топ жарғандар да бар. Адыс, кадеси, тұмарлар мен өзге де туындылар. Қайнарбек Ерназарұлының шеберханасында сүйек пен мүйізден жасалған бұйымдардың түр түрін көруге болады. Атамұра үйірмесі бірнеше ай бұрын ашылды. Халқымыздың көне өнеріне қызығушылық танытқандар да аз емес. Ұлттық өнерге құлшынғандардың қатарында 12 жастағы Рауан бар. Оқушы құс пішіндерін жасауға әуес. Мектепте көркейменбек сабағын оқып жүргемін. Ол маған өте қатты ұнады да, сосын осы үйірмеге келді. Осы үйірмеге келгеннен кейін біз көптеген өте әдемі заттарды жасай бастадық. Маған ұнайды мұнда, көптеген қызық. Сөйлесем, қамшы жасаймыз енді, өте күшті. Бұл үйірмеге келетін балалар бірнеше айдың ішінде осындай қолөнер туындыларын жасап үлгерген. Олардың айтуынша сүйектен кез келген затты жасау үшін алдымен оны осылайша жонып, қашау қажет. Бірнеше апталық тынымсыз еңбектің арқасында осындай керемет заттар пайда болады. Мәселен, бұл бүркіттің пішінін жасауға 3 апталық уақыт кеткен. Шебер болысын табыс көзіне айналдырмаған оқушылар үйірмеге тегін барады. Мақсаты ұмытылып бара жатқан сүйек өңдеудің технологиясын өзгеге үйрету, ата кәсіпті жастардың бойына сіңіру. Мен өнерімді кішкене осыларға үйретейін деген, осы Павлодар облысында дамысын деп тұрмын. Өйткені біз үйретпесек енді ол бұлдан кейін қалып қояйын деп тұрды. Бұл өнер, бұл шыққандай университетте бұны дамытпайды ары қарай. Үйретпейді, бұның маманы жоқ. Енді бізден кейін де ізі қалсын деп жатырмын. Шебердің айтуынша бұйымды жасамас бұрын сүйекті өңдеп кептіру керек. Бұл істе скин жону жұмыстары басталады. Ең басты сүйек табиғи таза шикізат. Ой, маған келгені мынау сүйек жағы табу оңайда жаңағы, бірақ енді істеп көрейін дедім. Соны істеп көрдім, істеп көргенде шықты жаңағы істеген жұмыстарым. Сосын бұны құрал саймандарын бәрін өз еңбегіме сатып алып, зергер дейді, зергерлердің саймандары керек оған.
сол саймандармен жонып көргеннен кейін, шығып тұрғаннан кейін жұмысым қолым жүріп тұрды, сосын барып балаларды көрсете бастадым ақырын-ақырын. Кішкентай алқас деп өздеріне. Содан ақырын-ақырын үйренді ол балалар. Қайнарбек Ерназарұлының ендігі мақсаты үйірмелер желісін барынша кеңейту. Қолдаушылар табылса, әріптестеріне шеберлік сабақтарын жүргізіп, тәжірибесімен бөлісуге әзір. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Әзірге айтарымыз осы, жаңалығымыз тәмәм. Аман сау болыңыздар.